Это типа уголь. Нормально горит? Не горит. Не горит? Не горит. Бұл отын жағушылардың және қая олар Қарағандының орталық қазандықтарын жағатын көмірдің табылмай жатқанын алайды. Салдарынан көмірсіз қалған өңірдегілер қоңыр күздің кезінде бүрсеңдеп жүр. Қатты отын неге қат, әкімдік неліктен алдын алмаған? Алда айтамыз. Біз тікелей эфирдеміз, Арман Алталаш, Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері және мен Қайырбек Баймырза күннің басты жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Әуелендетпа. Тұрақты экономикалық өсу, жасыл Қазақстан, ұлттық рухани жаңғыру. Бүгін үкімет ұлттық даму жобаларын мақұлдады. Ұлттық жобаны қаржыландырудың жалпы көлемі 15.9 триллион теңге. Триллиондап ақша жұмсалатын бұл құжаттар тұрғындардың тұрмысын қаншалықты жақсартады? Осыған дейін де талай премьер қатырам деп айтты ғой, қайда солар? Қыруар қаржының орта жолда қолды болмасына кепіл бар ма? Жобалардың сәтті жүзеге асуын кім қадағалайды? 30 данадан артық берілмейді. Атырау дүкендерінде бағасы удай жұмыртқалар шектеулі көлемде сатылуда. Мұнда онда қымбатшылықтың көшіне ілесіп барады. 25-ке алып, мысалы, біз 4400-ден саттық. Бір ай бұрын. Енді қазір ол уже 5000-ден кетті. Жергілікті билік бағаны ауыздықтауға қанша тырысқанымен нәтижесі көрінер емес. Шаруалар субсидиядан қағылды, қаржылай көмектен жұрдай болуына жергілікті әкімдік кінәлі көрінеді. Атқамінерлердің министрлікке берген жалған ақпараты салдарынан өңір қуаңшылық жайлаған аймақтар қатарына кірмей қалған. Есеп пен жазу сынды негізгі дағдыға айналдырмақ, балалар мектеп табалдырығын аттаған кезден бастап-ақ киберқауіпсіздік ақпараттық гигиенадан хабардар болады. Келесі жылы бірінші сынып оқушыларына цифрлық сауаттылық пәні оқытылмақ. Бүгін үкімет бір емес 9 бірдей жаңа ұлттық жобаны бекітті. Шенділердің бұл жолға жоспарына қарасақ, 2025 жылға қарай Қазақстан түбегейлі өзгереді. Экономикасы дамыған, экологиясы жақсарған, білімі һәм медицинасы алға жылжыған, бастысы рухани жаңғырған мемлекетке айналамыз. Биліктің бұл бастамалары арман ба, әлде ақиқат па? Оны тікелей байланыста тұрған әріптесім Саят Ермектен сұрайық. Саят, кеш жарық, 9 жобада нақты қандай шаралар қолға алынбақ деп түсіндірсеңіз. Біздің үкімет Қайырбек жобалаудан алдына жан салмайды ғой, тек күшін асыра бағалап жібереме міндеттерді орындай алмайтын жаман әдеті бар. Мәселен, ұлттық экономика министрі үш жобаны ұсынды бүгін. Бірі кәсіпкерлікті дамыту, екіншісі тұрақты экономикалық өсу, енді бірі мықты өңірлер ел дамуының драйвері деген әдемі атауға ие. Ол сәтті жүзеге асса, 5 жыл ішінде ауылдардың 100%-ына ауыз су тартылады, 103 миллион шаршы метр баспана салынады, барлық жолдардың жағдайы жақсарады. Ал ауыл шаруашылығы министрі өз жобасында 2025-ке дейін бүтін Қазақстанды отандық азық-түлікпен қамтамасыз етеміз деп отыр. Сөйтіп қана қоймай, шетелге экспорттауды екі есеге арттырмақшы. Тіпті 1 миллион ауыл тұрғынының жалақысын өсірмек ойы бар. Экология министрінің де жоспары жойқын. Жасыл Қазақстан ұлттық жобасын таныстырған ол, 5 жылда қоршаған ортаны қорғау мен суды үнемдеу жағын қатырамыз дейді. Су объектілерін экожүйесін сақтау бөлігінде Сырдария өзенінің арнасын реттеу және Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтау жобасын екінші кезеңін іске асыру жоспарланып отыр. Цифрлық даму министрі Бағдат Мусиннің технологиялық серпіліс ұлттық жобасы да құлаққа майдай жағат. ЕГОФ-ты Сбердің платформасына көшіргелі отырған ол, 2025-ке қарай қазақстандықтар мемлекеттік қызметтерді 9 күн емес 5 минутта алатын болады деді. Смартфондарда мемлекеттік қызметтердің 100%-ын қолжетімділігін қамтамасыз етеміз. Төмен орбитадағы спутниктерді пайдалану, ауыл шаруашылық тауарларын өндірушілерді байланыс қызметтерін субсидиялау, 5G облыс орталықтарында және республикалық маңызды бар қалаларда енгізу. Жалғастырайық. Ақпарат министрлігі болса, елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру үшін жаңа ұлттық жоба ойлап тауыпты. Бірақ атауына аса бас қатырмаған сыңайлы. Ұлттық сөзін қосып, ұлттық рухани жаңғыру деген сұрақ ол не үшін керек? Бұл елбасы мен мемлекет басшысының идеялық бастамалар негізінде іске асып жатқан рухани жаңғыру бағдарламасына жаңа леп беру арқылы ұлттық құндылықтарымызды ілгерілету және мемлекеттік тілді дамыту.
Білім беру саласындағы жаңа ұлттық жобада 2025-ке дейін 3 ауысымдық оқытуды тұтас жою межеленіп отыр. 5000 мектеп жөнделеді. Ал денсаулық сақтау министрі 5 жылдан кейін қазақстандықтардың 80% медициналық қызметтің сапасына қанағаттанатын болады деді. Барлық ауылдарда медпункт ашылады, ал халықтың орташа өмір сүру ұзақтығын 75 жасқа жеткізу көзделеді. Осының бәріне қарап, не сенеріңді, не сенбесіңді білмейді екенсің әріптес. Келсем саят, ақша жағы қалай? Бұл ұлттық жобаларға қанша қаржы жұмсалады? Олар әдеттегіде бюджеттен бөліне ме? Иә, бұл бөлек тарқататын әңгіме, Қайырбек. Дәл қазір экранда қаржыландыру кестесі шығуы тиіс. Көріп тұрғанымыздай, сомалар триллиондармен есептеледі. Әзірге білімді ұлт және ұлттық рухани жаңғыру жобаларының шығындары ғана белгісіз. Бұл екеуін қоспағанның өзінде 5 жылда 7 жобаны жүзеге асыруға 43 триллион теңге жұмсалады. Ақшаның тек 35% бюджет береді, ал қалған 65% жеке инвестициялар делінген. Десе де қыруар қаржы құйылатын бастамалардан қайыр бола ма? Сарапшы болжамын бірге тыңдайық. 2 жыл бойы пандемия жағдайында тұрмыз. Шағын және орта бизнес тұралап қалды. Мұнайдың бағасы төмен. Бұл ақша қайдан табылады? Әйтпесе бұлар тағы да ұлттық қорға азайып бара жатқан қол сала ма? Жоба қуалаушылық, жоба құмарлық, яғни мына нақты болмыстан байланыс үзіп, сол арманшыл, сондай қиялшыл бір жобаларға кетіп қалады. Әйтпесе осыған дейін де талай премьер қатырам деп айтты ғой, қайда солар? Қанша дегенмен бұл жобалардың бәрін президент мақұлдап батасын беріп қойған екен, ал нәтиже бола ма жоқ па, 5 жылдан кейін көре жатармыз. Қайырбек? Соң қарағанда биліктің бүгінгі пайымы 5 жылда ел жаңа болып тұр ғой. Саят, білесіз бе, үкімет ұлттық жоспарларды бекітіп жатқанда бюджет ақшасын тиімсіз жұмсау фактілері азаймай тұр. Мемлекеттік сатып алуларға жүргізілген аудиттің қорытындысы көңіл көншітпейді. Қаржы министрлігі бақандай 155 миллиард теңгенің қаржылық бұзушылықтарын анықтаған. Ерлан Жамаубаевтың дерегінше жыл басынан бері камералды бақылау жалпы сомасы 5 триллион 700 миллиард болатын 600 мыңнан астам мемлекеттік сатып алу процедурасын қамтыған. Тексеру нәтижелері бойынша 32 мыңнан астам процедурада заңға қайшы қарекеттер анықталып, 123 миллиард теңгенің бұзушылықтары жойылған. Бұзушылықтар анықталып, оларды жою туралы жіберілген хабарламаның 98% орындалды. 2542 аудиторлық шара өткізілді. Аудитпен 1 триллион 671 миллиард теңге бюджет қаражат қамтылды. 155 миллиард теңге сомасына қаржылық бұзушылықтар анықталып отыр. Аудит сондай-ақ Токио Олимпиадасына бөлінген қаржыға да жүргізіледі. Бұған қатысты тексерудің басталғанын есеп комитетінің өкілдері хабарлады. Бұл президент сынынан соң қолға алынған шара екені белгілі. Өйткені Қасым Жомарт Тоқаев байрақты бәсекеде өнер көрсеткен ұлттық құраманың нәтижесі мемлекеттің спорттық дәрежесі мен саланың дамуына бөлінген қаражатқа сай еместігін твиттерде жазған еді. Ал олимпиадаға қатысу үшін 15,6 миллиард теңге жұмсалыпты. Бұл қаражаттың ішіне спортшылардың жалақысы, құрал жабдықтар сатып алу, медициналық қолдау, оқу жаттығу жиындары мен лицензиялық старттарға қатысу шығындары кіреді. Ал енді қоғамдағы бүгінгі жағдайды ескере отырып, 32 триллион теңгеде қаржы бөлінген әлгі ұлттық жобалар сәтті ойдағыдай іске аса ма деген күдік ұялады көпшілікте. Аямайы ақша жұмсалғанда оның дені қолды болмасына кім кепіл? Өмірімізді адам танымастай ғып өзгертіп, шетелдіктер қызға да қызғана да қарайтында жағдай жасайтындығы ақиқат па, арман ба, өңбе түспе? Осы ретте экономистердің пікірін білуді жөн санадық. Осы ретте біз экономист Мақсат халыққа скайп арқылы байланысқа шығып, оның пікірін білмекпіз. Мақсат Мырза, ассалому алейкум, сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Әуелі ескертемін уақыттығы, сондықтан маңызды деген жауаптарыңызды бізге берсеңіз. Енді өзіңіз қалай ойлайсыз, жоспарлардың, жобалардың сценарийін қарап шыққан шығарсыз. Енді 5 жылда адам біздің өміріміз өзгереді деуге сенеміз бе, сенейік пе? Жақсы, кеш жарық. Шын айту керек, мұнда бір маңызды мәселе бар. Жобаның өзін қарадым, нақты макроэкономикалық индикаторлар қойылған. Және де былай көңілден шығады негізінде жоспар ретінде жазылған құнды ақпарат жоспар деп айтуға болады. Мына жерді бөліп алайықшы. Мысалы дейді, ұлттық жоба 2025 жылға қарай тұрақты экономикалық өсуді 5%-ден жоғары деңгейде қамтамасыз етуге бағытталған. Бұған не дейсіз? Мүмкін бе қазіргі пандемиялық жағдайда?
бізде енді экономикалық өсімге қарайтын болсақ, шамамен 4% деңгейінде өсім бар бізде, енді жылда болып келеатқан. Өткен жылда ғана пандемияның салдарынан біз -2.6%-ға дейін құладық. Жалпы ішкі өнімнің өсімі кері қарай кетті. Енді осы жылда сол минустар орнына қалпына келеді деген үміттеміз. Ал енді бұл жерде мынандай индикатор қойылып отыр. Егер де осы бағдарламадағы міндеттер қойылған жобалар мен проектілер сәтті жүзеге асатын болса, Қазақстан үшін кемі 5% өсім қамтамасыз етіледі деп отыр. Демек, осындай 5% өсім Қазақстан үшін керек. Негізінде алдағы уақытта бәсеке қабілетті елдердің қатарында көрінгіміз келсе, бізге кемі 5% өсім қажет. Ал енді осы айтылған жоспар, стратегия сөз жүзінде қалмай ма деген бір үлкен сұрақ бар. Бөлініп отырған қаражатта өте қомақты, өте үлкен қаражат. Бұған дейін де егер қарасаңыз, бізде индустрияландыру қаншама бағдарламалары болған, оған да қыруар қаражаттар бөлінді, ұлттық қордан да қаншама қаражат аударылды. Бірақ та ол бағдарламалар өз дәрежесін, өз жемісін жоғары дәрежеде көрсете алмаған елде бәрі түсініп отыр ғой. Енді сұрақ туындайды. Бізде қандай да бір мемлекеттен, бюджеттен, ұлттық қордан көп қаражат жұмылдыратын болса, онда сол жаққа көбінесе сол қаражатты талан-тараж жететін команда барады да жиналып. Нәтижесінде сол жобалардан бір өнім көрмей қалып жататын жағдайымыз бар. Енді осы жолдағы жоба дейміз ғой, жаңа қойылып отырған жобалар мен стратегияларға бөлініп кәдімгідей қаражат бөлініп отыр, 32 триллион теңге деген. Ол біздің жалпы ішкі өнімімізді тең жарты қаражаты ғой былай айтқанда. Ал оңай қаражат емес. Егер де бұл қаражат игеріліп және де өз жемісін беретін болса, нақты тиісті қолға алған жобалар нәтижесін берсе, онда үміт бар. Белгілі дәрежеде Қазақстан экономикасы алдағы келешекте өз бір ұлттық экономикасының бейнесін қалыптастырады деген. Енді Мақсат мырза, мына жерде үміттен гөрі күдік басым ғой, оны мойындауымыз керек. Енді мұндай қыруар қаржы өзіңіз айтып жатырсыз, кім қадағалау керек, қалай қадағалану керек? Қазіргі уақытта бізде осы министрліктің тарапынан арнайы реформалау жөнінде агенттік құрылды. Мен ойлаймын, осы агенттіктің жұмысы негізінен осы бәсеке қабілеттілікті нарықта қамтамасыз ету және де Қазақстанның стратегиялық даму жаңа деңгейге көтеретін агенттік болады деген бір сенімім бар. Енді үмітіміз бар. Өйткені бұған дейінгі жылдарда біз білетінбіз, бұған көбінесе министрлік жауап беретін болатын. Және де министрліктердің көбінесе нақты іске келген кезде жоспардан қойылған сөз бен жоспардан істің айырмашылығының жер мен көктей болып кетіп жатқандығын байқайтынбыз көп жағдайда. Сондықтан да болса керек, президент енді бұл процесті қадағалауды өзінің мойнына алып отырған жағдайды көреміз. Бірақ дегенмен де осы жобаларды іске асыруға нақты бір адамның аты жөні белгілену керек деп ойлаймын. Біздегі алдыңғы индустрияландыру бағдарламаларында бір адам бастайды, сосын ол адам әкім болып кетеді, сосын орнына басқа бір адам келіп өзінің жаңа жобасын іске асырады, нәтижесінде бөлінген қаражаттардың бәрі шөл далаға құйылған су сияқты жоқ болып кетіп жатқан жағдайы бар. Сондықтан да бір нақты жауапты адамның аты белгілену керек. Соның қасында осы қаражаттың бәрі топтасуы керек деп ойлаймын. Халық ертең сұрай білу керек, осы 32 триллион теңге қайда кетті және қандай жемісін берді, кім бұған жауапты деген бір нақты жауап адам белгіленген дұрыс деп есептеймін. Халық сұрайды демекші, кейбір сарапшылар осы жобаларға қатысты әрбір әрекеттер ашық түрде жүргізілу керек дейді. Яғни халық біліп отыру керек, қайда кетті, қаншасы кетті. Осыған қатысты жалпы бізде бір коммуникация бар ма осы тұрғыда? Жақсы, өте орынды мәселе. Шынын айтқан кезде бұған дейінгі қандай да бір мемлекеттік бағдарламалар, 100 мектеп, 100 аурухананың өзін алайық қарапайымда да. Нәтижесінде іске асқан кезде қабырғалардың құлап жатқанын көреміз. Ол жерде сапасыз дүние салынып, оқушылар ол жаққа кіріп оқи алмайтын жағдайда жатқанын көреміз. Мінекей, бұның барлығы белгілі дәрежеде нақты қадағалаудың болмағандығы, бөлінген қаражатты талан-таражға ұшыратқандығы. Біреулер шапкасын сұрайды, біреулер өз үлесін сұрайды, сөйтіп нәтижесінде сол жобаны салуға ешқандай қаражат жетпей қалады былай айтқанда. Сондықтан осы жақта бөлініп жатқан қаражаттың барлығы цифрлық ізі сақталу керек деп ойлаймын. Нақты арнайы бағдарламаның өзінде ол қаражат қайда кетті, неге жұмылдырылып жатыр, қанша көлемде жұмылдырылып жатыр, оған кім жауапты болды, екінші бір жауапты тұлғадан өтсе, екінші жаңағы жауапты тұлғада
кім аты жөні жазылып барлығы сақталған дұрыс деп ойлаймын. Сол кезде белгілі дәрежеде ашықтық болады деп есептеймін. Ашықтық болған кезде халықтың тарапынан да сенім болады. Ал сенім болған кезде экономикада даму да болады. Өте дұрыс айтасыз. Бұл кәдімгі қанатты сөзге теңер едім. Рахмет айтамын. Не дейміз енді сұхбатты түйіндесек, енді триллиондаған қаржы мұқият қадағаланады деген сенімдемін. Сізге рахмет айтамын. Еске салайын, біздің Skype арқылы байланыста болған экономист Мақсат Халық. Біз кілефердеміз. Елімізде ұн мен нан бағасы тағы да 10%-ға қымбаттайды. Оған бидай бағасының 28%-ға көтерілгенмен қоса дизель отыны, су, электр энергиясының өсімі де әсер еткен. Ұн құны да кем дегенде 15%-ға өседі. Мамандардың айтуынша, бұл өнімдердің резервте 500 мың тоннасы бар, және қазіргі бағалар бойынша 200 мың тонна астық алуға қаражат бөлініп қойған. Сонымен қатар алдағы уақытта билік өсімді тежеу үшін бірқатар шараны қолға алмақшы. Әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер де қымбатшылықтың көшіне ілесіп барады. Әсіресе Атырауда жұрт көп тұтынатын картоп, сәбіз, қырыққабат пен сұйық майдың бағасын шенеуніктер тұрақтандыра алмай отыр. Ол аздай жұмыртқа мен ұн да аспандап кетті. Дүкендердегі бағамдар мен биліктің әрекеті жайында Динара Жоламанқызы баяндайды. Атырауда басқасын айтпағанда жұмыртқа мен ұнның бағасы бірталай өскен. Мәселен, өткен аптада 35 теңгеден саудаланған жұмыртқа қазір дүкен сөрелерінде 45-46 теңгеден сатылуда. Тіпті кей жерлерде 30-дан адан артық берілмейді. Қалтасын қымбатшылық қаққан халық қиындыққа тап болдық дейді. Шекердің бағасы 1600-ден, мысалы 5 килограмдан. Бұрында біз 900-ден алатын едік. Біз жақсы жұмыс жасатқандар күн көреді, жұмыс жасамай жатқандар білмеймін. Қалай күн көретін? Зарплата көбейту керек, ол шықты. Кеше біз екі пакетпен кірдім, 30 доллар ақшаны төледім. Саудагерлердің айтуынша, соңғы аптада келген қайғай тауардың да арзаны жоқ. Елде өндірілетін ұн да қымбат. 25 килолық мысалы біз 4400-ден саттық бір ай бұрын. Енді қазір ол уже 5000-нан кетіп тұр. Неге қымбатсып жатыр десек, қоспалары в основном неден келеді? Шетелден келеді дейді. Сосын мына мешоктар, бізде Қазақстанда мешок шығарылмайды ма, білмеймін. Сол мешоктар да шетелден, Россиядан келеді. Шенеуніктердің айтуынша, көкөніс пен ұнның бағасын тұрақтандыру қиын. Өйткені бау-бақша мен көкөніс өнімдерінің қымбатсуы бұл біріншіден биылғы жылдың жазда аптап ыстықтың әсері болды. Былтырғы жылмен салыстырғанда өнімділік екі есеге азайып кетіп отыр. Соңғы айда 10-15% аралығында жанар-жағармай бағасының қымбатсуына байланысты тасымал бағасында өсуі әсер етіп отыр. Биыл әлеуметтік маңызы бар 19 түрлі азық-түлікті жинау үшін тұрақтандыру қорына 600 миллион теңге қаржы бөлінген. Алайда жергілікті атқамінерлер қыс қамын ойлауға асықпайтын сыңайлы. Қорда әзірге өнім жоқ, тек енді ғана 6000 тонна ұн келеді деп сендірді. Динара Жоламанқызы, Қанат Елеуов, Атамекен Бизнес, Атыраудан. Жалпы шенділердің есебіне қарасақ, қымбаттамаған дүние қалмаған сияқты біздің елде. Бағасы удай тауарлардың тізімін ұлттық банк төрағасы жариялады. Досаевтың сөзінше, өткен айда ет бағасы 1,3%, өсімдік майы 0,5%-ға, ал қант құны 1,1%-ке өскен. Ең қызығы, күз келіп, көкөніс пен жемістің арзандайтын кезінде Қазақстанда инфляция 9%-ға жақындап қалды. Ал азық-түлік инфляциясы 11,5%-ды алқымдады. Алайда мұндай жағдай Қазақстанда ғана емес, бұл әлемде қалыптасқан тенденция деген уәж келтірді бас банкир. Сөйтсе, бір жыл ішінде жаһандағы бағалар индексі 32,8%-ға көтерілді. Ал Baltic Dry индексінің дерегі бойынша 2020 жылғы мамырмен салыстырғанда 10 есеге өскен. Ал Жамбылда тұтас өңірді ауыл шаруашылық өнімдерімен қамтып отырған шаруалар шенеуніктерге наразы. Биылдыққа субсидиядан қағылған олар қаржылай көмектен жұрдай болуымызға облыс әкімдігі кінәлі дейді. Сөйтсе, шенділер жауапты министрлікке жалған ақпарат берген болып шықты. Жергілікті билік биыл аймақта жем шөп 100%-ға жиналған деп есеп берген, ал егіншілер тек 40%-ға толғанын айтып дабыл қақты. Еккен егіндері шықпай, қысқы мал азығына қамданып үлгермеген 70 шақты шаруаның уәжін тараздық тілшіміз Мерей Байы тыңдап келді. Қуаншылық қос бүйірден қысқанда түлік төлінің 30%-нан айырылып қалған шаруалардың жан айқайы бұл. Жиналғандар әкімдіктің берген есебімен мүлдем келіспейді. Құрғақшылық бақты қазір 8 облысы еніп тұр. 9-шы болып Жамбыл облыста енуді сұраймыз.
біз ортасында қалып, мына өтірік ақпараттың арқасында біз қалып кеттік. Өтірік ақпарат бермеңіздер бұдан былай. Халықтың жағдайын ойлаңыздар. Ертең мына Жамбыл облысының жағдайы жақсы екен дейді. Бізге мән бермей қоюы мүмкін республикада мысалы. Шаруалар аудан билігінің көмегіне бірнеше рет жүгінген. Билік басындағылар шөпті 700 шақырым жердегі Шу ауданы аумағынан тасуға кеңес беріпті. Шығыны шаш етектен болғандықтан бұл ақылға сыймайды дейді. Ал облыс әкімінің орынбасары аймақта шөп қоры 100% жиналды деп бой бермеді. Азаматтар мал алған сен жем шөпті дайындау керек өздері. Бұл жекеменшік тірлік. Үкімет тарапынан 100% жем шөп ешқашан шешіп бермейді. Субсидияның мақсаты шығындардың бір бөлігін төлеп беру. Сондықтан бүйірде біз тек қана бір бөлігін ережеде қалай көрсетілді, сөйірде біз сөйтіп төлеп береміз. Субсидиялардың қашан жететіні белгісіз, өйткені жамбылдық шаруаларға берілуі тиіс. 8 миллиардқа жуық көмек қаржы әлі берілмеген. Оның 1 миллиард 190 миллион теңгесі жем мен шөпке берілетін субсидия. Алдымен солар үлестірілуі тиіс, содан кейін ғана шаруалардың осы жылға шығындарын есептеуі басталмақ. Ал қаржыны күте-күте күдері үзілген кәсіпкерлер қыста тағы да түлігімізден айырылып қаламыз ба деп алаңдаулы. Мерей Байет, Атамекен Бизнес арнасы, Тараз. Орталық Қазақстанның тұрғындары болса, қатты отынның қат болуы салдарынан биыл жылусыз күн кешеміз бе деп алаңдаулы. Өткен Қарағанды облысы Ақтоғай ауданына қарасты қос елді мекен көмірсіз қалған. Далада жаңбыр соңы қармен ұласқанда Саршаған мен Шашубай кенттерінің 7000-нан аса халқы дірдек қағуда. Жоспар бойынша жыл соңына дейін бұл ауылдарға 897 тонна көмір жеткізілуі тиіс. Алайда желіде тараған видеоға қарағанда орталық қазандықтың өзінде қатты отын тапшы. Это типа уголь. Нормально горит? Не горит. Не горит? Не горит. Жергілікті беріктің мәліметінше Art Global мен Ақтоғай Энерго компаниялар арасында көмір жеткізу бойынша шарт бар, тиісті қаржысы да төленген, алайда вагон жетіспеушілігіне байланысты көмірді тиеу жұмыстары кешігіп жатыр деп сендіреді. Ақтоғай ауданы Шашуба кенті бойынша 2021-2022 жылдарға жоспарға сәйкес 6 вагон көмір жоспарланған. Қазіргі уақытта тасымалдаушының есебінен көмірге барлық қаражат төленген. 11 қазан күні 69 тонна көмір жеткізілді. Қазіргі уақытта келесі апталарда 5 вагон көмір жеткізілетін болады. Ұста пышаққа жарымайды деген осы болар. Елдегі қатты отынның 50%-ға жуығын өндіретін Павлодардың өзінде тас көмір тапшы. Шикізат сататын тұйықтар бос қалған, ал Майкөбеде жүк көліктері кезек күтіп сарылуда. Жергілікті билік қыстық отынның дер кезінде жеткізілмей жатқанын ауа райына сілтейді. Мәселенің анық-қанығын Есенбек Санатұлы біліп қайтты. Дәл қазір мен Павлодардағы көмір сататын тұйықтардың бірінде тұрмын. Мұнда кеше ғана 22 вагон, яғни 1,5 тонна көмір жеткізілген болатын. Бір күннің ішінде апыр-топырын шығарып, бірақ алып кетті. Тек қана отқа жағуға жарамсыз күлік қалған. Көбінесе мемлекеттік мекемелер сатып алған. Ал тұрғындар көмірден тарығып отыр. Қатты отын сататын тұйықтарда көмірдің қаны жерге тимей тұр. Жеткізілген мезетте жоқ болады. Амалы таусылған тұрғындар ұсақта болса сатып алуға мәжбүр. Әйтпесе ол да жоқ. Көмірге келгем, 2 тонна көмір алып, ылғи топырақ. Түкте жоқ. Майкөбеде очередь дейді. Біз Майкөбеге бара алмаймыз. Сонда машина көп дейді. Ауылдан келгем көмірге міне. Көмір жоқ. Майкөбе ғана үйтіп аз әне. Көмірдері шыдық. Ұнамай тұр. Сақтау болып тұр. Енді білмеймін не істейтінін, хоть бір тонна болсын алып қайту керек енді. Мынау кен орнынан жеткен әуесқой видео. Майкөбеде 100-ден аса жүк көліктері кезек күтіп тұрған сәттен көрініс. Кеніш директоры кеше кештен бері көмір артылып жатқанын айтады. 130 машин это на том по факту было. 130 машинаның бірнеше күн кезек күтіп қалғаны анық. Біз оларды бір күннің ішінде артып жібердік. Жалпы қажет болса, біздің кеніш күніне 170-180 көлікке көмір тиейтін мүмкіндігі бар. Тек осы жолы ауа райы қолайсыздық тудырды. Аяқ асты ауа райы бұзылып, қалың қардың түсуі ұзын сонар кезектің түзілуіне әкеп соқты дейді. Шамасы керекулік шенділер теріске де күз айында күннің жиі құбылатынын ұмытып қалса керек. Была проблема именно. Проблема ауа райынан туындады. Баянауыл ауданында 3 күн қалың қар жауып, боран соқты. Одан кейін ол ылжырап езіліп, көліктер кен орнына кіре алмай кептеліс болып қалды. Бүгінгі таңда бұл мәселе шешілді. Атқамінерлер мәселе шешілді дегенмен тұйықтарда көмір таппай сабылған жұрттың қарасы қалың. Оларға тағы біраз күн шыдай тұруға тура келер. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан.
Қатты отын тапшылығы қатты сезілген Қырғызстанның үкіметі бұрын соңды болмаған әрекетке амалсыздан барды. Мұнда көмір бағасына уақытша мемлекеттік реттеу енгізілді. Шектеулер үш айға жалғаспақ. Есте болса, жанармайдың жетіспеушілігі еңірі қара кеше көмір кенішінен шикізаттың кешеуілдеп жеткізуінен туындаған. Өндірісті жеделдету үшін үкімет карьерге ауыр техника жіберді. Отын тапшылығы қазан айының ортасына дейін жойылады деп жоспарланып отыр. Ал соңғы бір жылда Қырғызстанда көмір бағасы 716 сомға өскен, бұл шамамен 3600 теңге. Башка фирмалар бар, қасқан. Халыққа көмір сататын шағын фирмалар өте көп, олардың көлемі аз. Сондықтан олар үшін көмір өндіру оңайырақ. Енді біз толық қуатында жұмыс істемей тұрғанымызда бұл фирмалар көмірді қымбат бағамен сатуда. Делдалдар да өз бағаларын белгілейді. Ал адамдар көмірді жинап алу керек қой. Сондықтан біз өз тұрғындарымыздан сәл күте тұруды сұраймыз. Және біз жергілікті нарықтарға көмір жеткізе бастағанда оның бағасы бірден төмендейді. Ал жыл соңына қарай елімізде дизель отынның құны төмендеуі мүмкін, бұл жайында энергетика министрлігінен хабарланды. Ведомствоның дерегінше, қазанның 11-іне сәйкес Қазақстанда дизель отынның жалпы қоры 214,9 мың тонна. Елімізде дизель отынның жетіспеушілігіне байланысты жағдайды тұрақтандыру үшін бірқатар шара қабылданған. Мәселен, Қазақстаннан бұл отын түрін автомобиль көлігімен әкетуге тыйым салынған еді. Бұдан басқа Атырау мұнай өңдеу зауытында жоспарлы жөндеу мерзімі шегерілді. Тақырыпты Нұрғанат Омарұлы жалғастырсын. Энергетика министрлігінің дерегіне сенсе, Қазақстанда дизель отынының жалпы қалдығы 214,9 мың тонна. Оның ішінде Қазақстанның мұнай өңдеу зауыттарында 38,7 мың тонна, ал мұнай базаларында 123,4 мың тонна бар. Дизель отынының жетіспеушілігіне байланысты жағдайды тұрақтандыру үшін бірқатар шара қабылданған. Мәселен, Қазақстаннан дизель отынын автомобиль көлігімен әкетуге тыйым салынған. Бұдан басқа Атырау мұнай өңдеу зауытында жоспарлы жөндеу мерзімі кейінге шегерілді. Қабылданған шараларды ескерсек, сондай ақ биылғы жылдың қазан айында 130 мың тонна көлемінде дизель өндірілетінің арқасында 80-100 мың тонна көлемінде импортталатынын ескерсек, ішкі нарықтағы баға тұрақтанды деп айтуға болады. Дизель отынының қолда бар қорын жедел мониторингілеу үшін энергетика министрлігі еліміздің барлық мұнай базаларын автоматты өлшеуіштермен жабдықтау мәселесін көтерді. Соның арқасында нақты жанармай қорының деңгейін толық бақылауға мүмкіндік тумақ. Энергетика министрлігі дизель бағасының қазіргі деңгейден қымбаттамайтынына сенімді. Біздегі ең арзан дизельмен шетелдік кәсіпкерлерді асырап отырмыз десек те болады. Себебі әлем бойынша Қазақстанда ғана осы отын түрі өте арзан. Жыл соңына қарай дизельдің құны бұрынғы бағамына қайта оралуы мүмкін. Қаржы министрлігі қаржы мониторингі, бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігімен бірлесіп дизель отынын өткізудегі қолдан жасалған шектеулерді анықтау үшін ірі мұнай базаларын тексеруді қолға алмақ. Нұрғанат Омарұлы, Әли Берел, Атамекен Бизнес. Жаңа жылдан бастап бірінші сынып оқушыларына цифрлық сауаттылық пәні енгізіледі. Білім министрлігі өкілінің айтуынша, бұл уақыттың талабы. Оған қоса жаңа пән ақпаратты қауіпсіздік үшін де керекміз. Сонда 6 жастағы балаларды қандай кибершабуылдардан қорғамақ? Цифрлық сауаттылық пәнін онсыз да компьютері жетпейтін ауыл мектептері қалай оқытады? Осы және өзге де сұрақтарға жауапты тілші материалынан біле аласыздар. Көппалалы ана Гүлмира Оңласбекованың баласы биыл мектеп табалдырығын аттапты. Ол бірінші сынып оқушыларына цифрлық сауаттылық пәнін енгізуге түбегейлі қарсы. Себебі бала онсыз да үлгер алмайды. Шетелде солай, бізге де сол пән керек деп үйіп төгіп бере берген дұрыс емес дейді. Одан да балаларға жоғары сыныптарға барғанда өздеріне таңдау құқығын беру керек. Қызыққандары үйірме ретінде тереңдетіп оқыса да үлгереді дейді Гүлмира. Программалар өте ауыр. Біз таңертең сабақ біткеннен кейін, түске қарай біткеннен кейін оны репетитор алып кетеді кешке дейін. Соның өзінде ол баламыз зорға үлгеріп жүрді енді. Қазір шашал десе бас алатындар көп қой отырып алып, сондықтан да игере алама, игере алмайма сол мәселенде қарастыру керек сияқты. Балаға барлығын жүктей берсек, не бала ар емес, не бер емес көп. Екі ортада дүбәрі ағыла алмасақ болған деп ойлаймын мен. Өмірінің 36 жылын бастауыш сыныбының оқушыларына білім беруге арнаған Жария Күлкожакова да білім министрлігінің бұл шешімін қолдамайды. Онсыз да ұялы телефонға телміріп қалған балаларды одан бетер технологияға тәуелді қылған дұрыс емес дейді. Оған қоса соңғы жылдары мектеп табалдырығын енді аттағандардың арасында көзілдірік тағатындар көбейгенін байқапты. 6 жастағы баланы компьютердің алдына отырғызу денсаулыққа да қауіпті ме деп алаңдайды. А деген әріпті енді танып келіп атқан
оқушылардың олардың оқуы бар, жазуы бар, қосу оқуы бар деген сияқты. Үйде де ата-аналар, мектепте біз айналысамыз, үйге келіп ата-аналар айналысады. Оған қосымша тағы да енді информатика ол пәнін қосу деген енді білмеймін енді. Оған қаншалықты ол дәл бірінші сыныпқа керек зат па? Бұл сұраққа білім және ғылым министрлігінің мектепке дейінгі және орта білім комитетінің төрайымы жауап берді. Гүлмира Кәрімова цифрлық сауаттылық оқу мен жазу сияқты негізгі дағдылардың біріне айналып келеді. Сондықтан балаларға ақпараттық қауіпсіздік негіздерін мүмкіндігінше ертерек үйрету маңызды дейді. Барлық сыныптың оқу бағдарламаларына интернет желісіндегі қауіпсіздік ережелері міндетті түрде авторлық құқық не екенін сонымен бірге мінекей осындай тақырыптарды бірге енгізілетін болады. Ал біздің бірінші сынып оқушыларымыз үшін цифрлық сауаттылық дегеніміз ол тек қана жаңағы компьютермен жұмыс жүргізу ғана емес, ол цифрлы сауатты, цифрлық гигиена, қанша компьютердің басында уақыт отыруға болады екеніне сондай мағлұматтар балалар үшін кеңінен берілетін болады. Қашықтан оқу кезінде компьютер жетіспей шағымданғандар мен интернет болмай тау таста аралып кеткендер есімізде. Бірақ министрлік өкілі жаңа пәнді оқытуға барлық мектепте техника жеткілікті деп сендірді. Ал компьютері жоқтар үй жұмысын орындай алмай, екі алып отырмай ма деп сұрап едік. Оның барлығы мұғалімнің біліктілігіне байланысты деп қысқа қайырды. Цифрлық сауаттылық пәнін бірінші сыныптан бастап оқыған балалар қатып қала беретін ЕГОВ-тан емін-еркін құжаттар ала алатындай болып шығар бәлкім. Немесе мұғалімдеріне күнделік порталын дұрыстап түсіндіріп берер. Бастысы оқушы компьютерді басқарса болғаны, керісінше емес. Елімізде от жағатын адам жоқ. Жылу маусымы басталғалы қазандық операторлары мен машинистерге арналған 3000 орын бос тұр. Солай бола тұра елімізде жұмыс іздеп сенделгендер көп. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше жарты миллионға жуық азамат екі қолға бір күрек таппай жан ұшырып жүр. Бұл қатарда дипломы бар, бірақ көкесі жоқтарда жетіп артылады. Ал жұмыс берушілер ұсынған вакансияға ешкімнің келгісі жоқ. Осылайша еңбек нарығында қарама-қайшылық туындады. Әріптесім Арай Сүгірбай мамандармен тілдесіп, статистикаға көз жүгіртіп көрді. Нұрдос өзінің қалауымен заңгер мамандығын оқып бітірді. Сөзінше өзіне осы сала қызық. Қызығушылық болған соң ынтасы да бар. Бірақ диплом бойынша жұмыс табу бұйырмады. Еріксіз күзетшілікке орналасты. Маған юрист мамандығы ұнады. Біріншіден мен оңай кіріп кете аламын деп ойладым. Бұндай қиын болатынын білген жоқпын. Сол себепті юридический оқуын бітірдім. Одан кейін жаңағыдай қиындықтар басталды. Таныспен кіргіземіз. Жаңа стаж бен аламыз, толқы анау-мынау дегендер басталды. Елімізде нұрдос сияқтылар өте көп. Қазірдің өзінде еңбекпен қамту орталығында 800-ге жоқ заңгердің түйіндемесі жатыр. Ал бұл мамандыққа арналған орын екесе аз. Дәл солай спорт мұғалімдер мен қаржыгерлер арасында да бәсекелестік байқалады. Бұл нені аңғартады? Еңбек нарығы ескерілмей, мамандықтар оқытыла береді. Қаптаған жекеменшік оқу орны сұранысы есепке алмайды. Соның салдарынан дипломы бар, жұмысы жоқтар көбейді. Білім беру мамандарына сұраныс өте көп болып табылады. Соңғы есептеулер бойынша 18 мың бос жұмыс орны тіркелген болатын. Олардың 10 мыңына жуығы бұл орта мектеп мұғалімдері болып табылады. Жылу беру маусымының басталуына байланысты от жағушылар, содан кейін қазан операторлары және тағы басқа соған байланысты мамандықтарды қажет болып жатыр. Қазір 3000 от жағушыға мұқтажбыз. Сондай-ақ күзетші, көлік жүргізушісі, тәрбиешілер де ауадай қажет. Біліктілігі төмен жұмыс күші арасында жүк тиеушілер, ас үй қызметкерлері, мектептердегі тазалаушылар да тапшы. Солай бола тұра еліміздегі жұмыссыздықты жоққа шығара алмаймыз. Сандармен сөйлетіп, статистикаға сендіріп көрейік. Ұлттық бюроның мәліметінше бүгінде 451 мың адам екі қолға бір күрек таппай сенделіп жүр. Бірақ еңбекпен қамту орталығына 210 мыңы ғана тіркеуге тұрған. Оның басым көпшілігі Ақмола мен солтүстік өңірге тиесілі. Ал білім саласына қатысты үлкен сұранысты Алматы, Ақтөбе және Қарағанды облыстары танытты. Түркістан мен Жамбылда агроном орындары бос тұр. Мен ойымша жұмыс істегісі келген адамға жұмыс табуға болады. Егер өзінің желаниясы болса, өзі жас болса, өзі ізденісте болса ол адам, ол табуына болады. Оңай ғой былай, іздеген адамға табуға болады. Істемейтін адамға всегда жұмыс жоқ. Оқығандарға оңай, тапқандарына. Жұмыс білімі барларға абылай қиын, қарапайым адамдарға қиын. Екебіреулері жұмыс іздегілерде келмейді шығар, іздегілерде келмейді шығар, ақшасы аз деп. Менің бір немерем неге түсем деп, бажаркаға.
үш ай, төрт ай жүрген жар ақыр өтелмады. Содан қазір жай қаражымыз істеп жүр, қиып қашпа. Мынандай қызық статистика. Қызылорда өңіріне 700-ге жоқ тігінші, мұғалім, инспектор сияқты мамандар аса қажет. Дәл солай 700-дей маманды қажетсінбей отыр. Яғни аймақта программист, заңгер, экономистерге жұмыс табу қиын. Бұл білім мен еңбек нарығының байланыспай отырғанынан қартады. Салдарынан бос тұрған вакансияларда жұмыс таппай сенделіп жүргендер де көп. Және оның бүгін ертең азаяр түрі деп айқалмайды. Арай Сүгірбай, Әлібей Ерелжүніс, Атамекен Бизнес арнасы. Жедел жәрдем көлігін өз ақшамызға жөндейміз деген бір топ қызметкер басшылықтарына наразылығын білдірді. Бір жылдық шығынымызды ешкім өтемей, тексерісте жасалған жоқ деп шағымданды. Тіпті бір жүргізушіні жедел жәрдем қызметінің директоры сотқа беріпті. Оның өз шындығы бар. Әрі қарай Арнат Дүйсен. Бәрін, мысалға, қыспақ көрсет қол қойғандарды жұмыстан кетесіңдер деп отыр. Алматылық жедел жәрдем қызметіндегілердің бас көтеріп жатқаны бұл бірінші рет емес. Бұған дейінде наразылықтарын білдірген болатын. Алайда басшылық бірнеше рет ауысқанымен мәселе шешілмей жатқан көрінеді. Жүргізушілердің айтуынша 2019 мен 2020 жылдар аралығында бір ғана қосалқы станцияда көлік жөндеу үшін 1 миллион теңгеден астам қаражатты өз қалталарынан шығарған. Алайда басшылық оны қайтарып беруге құлық танытпай отыр дейді. Мен ешқашан үкіметке қарсы шыққан жоқпын. Біз өзіміздің организациядан шаршадық, біздің халқымызға қолдарын сұққандары үшін. Біз өзіміздің құқығымызды организацияға қарсы шығып жатырмыз. Осындай коррупционный система болып жатыр. Бұған дейін 80 қызметкер денсаулық министрлігі мен бас прокуратураға арызданған. Алайда бірнеше уақыттан кейін оның 50-ден астамы белгісіз себеппен ол арыздан бас тартыпты. Енді қалған 24-імізге қысым көрсетіп, заңсыз аттестация өткізбекші дейді жиналғандар. Аттестация жүріп жатыр бізде. Не себепті жүріп жатыр бұл аттестация? Соңғы аттестациямыз 2018 жылы болған. Негізі біз аттестованы әрбір 5 жыл сайын біз категория тапсырамыз. Заң жүзінде кәдімгідей тестирование жасап, осы аттестацияның арқасында бірнеше адам жұмыстан шығайын деп жатыр. Бізде бәрі заңда, құжаттарымыз түгел. Қалалық медициналық жедел жәрдем қызметінің директоры Ербол Сәрсенбаев мемлекеттік тілде сұхбат бере алмаса да осылай көсілді. Сөзінше, жүргізушіге арызданғаным рас, ол жеке басыма тиісті дейді. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Жүргізушілерге бір тиінді қарыз емеспін деп қасқайып тұрды директор. Бұл проверка. Мен жұмысқа орналасқан соң тексеріс болды. Тексерушілердің құрамында қалалық әкімшілік пен экономист бухгалтерлер болды. Оның нәтижесі бойынша ешқандай заң бұзушылық анықталған жоқ. Және наразы топтың айтқандары жоққа шығарылды. Бізде арнайы автопарк бар. Көліктер тек сол жерде ғана жөнделеді. Төзімі таусылғандар енді ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың көмек сұрайды. Аттамаған табалдырығымыз жоқ дейді. Егер бұлай жалғаса беретін болса, жедел жәрдем ондаған білікті маманнан айырылады деп сендірді. Арнат Дүйсен, Рашид Жексенбай, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы. Қызылорда облысына қарасты Сырдария ауданында биыл 83 үй пайдалануға берілмек. Нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған баспаналардың дені үй кезегінде тұрған көп балалы отбасыларға берілмек. Тұрғын үй құрылысының қарқыны мұнымен шектелмейді. Алдағы уақытта тағы 135 гектар жер пәтерге қолы жетпей жүргендерге үлестіріліп берілмек. Ауданның тынымсыз тіршілігімен танысып қайтқан өңірдегі тілшіміз Балауса Қасымхан тарқатсын. Гүлжазира Едренова жеті баланың анасы. 10 жылдан бері пәтер ауыстырып, үй жалдап келеді. Баспана иесінің қас қабағына қарап, кіріптар болған қиын сәттеріміз енді ұмыт болады дейді көп балалана. Кезекте тұрғанымызға 8 жыл болды. Міне елбасымыздың бағдарламасы, нұрлы жер бағдарламасы арқылы осындай үйге еге болғалы жатырмын. Осындай бағдарламаларға атсалысқан барлық азаматтарға, елбасымызға көптен көп рахмет. Бала күтімі бойынша қазір демалыста отырған отанасы алдағы аптада отбасымен бірге жаңа баспанаға көшпек. Үйдің құрылысы аяқталып, құжаттары рәсімделуде. Төрт бөлмелі жер үй заманауи талапқа сай қажетті инфрақұрылыммен жасақталған. Обеспечение многодетным семьям. Аудан бойынша 600-ден астам тұрғын баспана кезегінде тұр. Көп балалы отбасыларды баспанамен қамтамасыз ету үшін біз биыл 83 үй салуды жоспарладық. Бүгінде 10 үйдің құрылысы аяқталды. Ал қалғанын жыл соңына дейін бітіріп, кезек реттілігімен табыстаймыз. Сырдария ауданы есебінен үй кезегінде тұрғандар үшін тағы 135 гектар жер телімі бөлінбек. Құрылыс жұмыстары 3 жыл ішінде аяқталуы тиіс. Бүгінде онда жол салынып, электр желілері мен су құбырлары тартылған. Енді газбен қамту жұмыстары қолға алынбақ.
Балауса Қасымхан, Тимурбек Акымов, Атамекен Бизнес, Қызылордадан. Тұрғын үй демекші, баспанамен қамтылған, биліктің айтуы бойынша барлық жағдай жасалса да, неге екені белгісіз, Ираннан оралған қандастарымыз Қазақстанның кетпекші. Неліктен, дәл осы сұрақты мен Мейрамгүл Мәдәліге қойғым келіп отыр. Демек, бізде эфирде басы тақырып бағдарламасының уақыты. Мейрамгүл, кеш жарық. Қайырлы кеш, Қайырбек. Я, расында 20-ға жуық қандасымыз солтүстік Қазақстанның өңіріне көшіп келген. Ол азаматтарға арасында тұрғын үйлер берілген мемлекеттің тарапынан, әкімшіліктің тарапынан, бірақ өкінішке орай қандастарымыздың айтуынша берілген үйлер тұруға жарамсыз, өзіңіз білесіз, солтүстікте өте суық, қазірдің өзінде күздің қара суығы ұрып тұр десек болады. Міне осы жағдайға байланысты қазір біздің отандастарымыз, қандастарымыз тоңып, жаурап отырған көрінеді бала-шағаларымен. Бұдан бөлек мемлекеттің тарапынан берілуі тиіс көмірге байланысты тағы да басқа материалдық көмекке байланысты көмектер уақытында берілмеген көрінеді. Дәл осы мәселені біз бүгін жергілікті жердің әкімшіліктерімен талқылайтын боламыз. Мәселе түзелді ма, қандай жағдай жасалды? Әкімшілік өкілдері, егер нақтырақ айтатын болсақ, сол өңірдің әкімдері бізбен Skype арқылы байланысып, мәселеге түсініктеме береді. Енді осы ретте мен депутаттың бір пікірі есіме оралып отыр. Яғни оның айтуы бойынша, осы үйлер ау деймін, қателеспесем, ит байласа да тұрмайды мұндай үйлерді деп. Яғни дірдекте бүрсіндеп жүрген халықты айтқаны. Өйткені бұл оқиға бір емес бірнеше рет қайталанып отыр. Және бұл солтүстік Қазақстан өңірінде. Биліктің жағдай жасап отырмыз дегені тырнақшаның ішіндегі сөздер болып тұр ғой. Анықтаймыз. Олай болса, тізгінді өзіңізге бердім. Рахмет. Ал мен құрметті көрермен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Зейін қойтындағандарыңыз рахмет. Аман саулықта дидарласқанша.